Assalamu alaikum tağda ardaқты, kogünde kök bayrağı jelbiregen, köngülüne күннің көзі төгілген, халықта бұшқан қыран бүркіттей, елі мен жерін уысынан жібермеген, ұлты мен ұлысын өркендетіп, діні мен дәстүрін көркем еткен жаны жайсан қазақ елі. Жібек жолы телеарнамыздың қасиетті жұмадағы қадірменді телекөрермендері. Бүгінгі жұма күні сіздер мен біздердің иманымызды иіретін күндердің сұлтаны ғой. Баршамыздың дұға тілектеріміз қабыл болып, күндей піскен әп әдемі келіскен шелпегіміздің тұзы мен қанты тең түсіп, жанға дауа, бойға қуат болып, еліміз аман, жұртымыз тыныш бола берсін дейміз. Бүгінгі қозғайтын ауқымды тақырыбымыз ұлтты сүю, жалған патриоттықтан арылу деп айтқанбыз. Жалпы шын мәнінде дінде отан сүю, елін, жерін, нәсілін, тілін, ділін сүю ерекше мән бағына беріледі. Бірақ біздің бүгіндегі азаматтарымыз осы нәрсеге қаншалықты бейім, немесе шекарадан өтіп, белгілі Құдай көрсеткен, заң көрсеткен шекарадан өтіп кетіп, біреудің жеке құқына, жеке оның ар-намысына тиіп жатқан жоқпыз ба? Патриоттық деген өзі шын мәнде не және нені қамтиды? Біз тікелей эфирдеміз. Өздеріңіз көріп тұрған телефонға, студияға қоңырау шалып, немесе телеграм желісі арқылы сауал жолдасаңыздар болады. Сіздердің сауалдарыңызға тікелей осы жерде жауап беретін боламыз. Бүгін қасиетті жұма, қазір хабарымыздан кейін жұма намазға шығуларыңызды қол боспаса, қабыл болсын деген әрбір қадамдарыңызға сауап болсын дейміз. Жалпы дінімізде өтірік өрге баспайтын бір үлкен қағида бар. Бұл өтірік қай жерде болсын, қай істе болмасын, не нәрседе болмасын, тіпті пейілде болмасын, үлкен күнә деп айтылады. Әйтпесе сол амалды жоққа шығаратын бір қасиетсіз істердің бірі болып табылады. Немесе тау-тау жиналған сауабымыз азайып, әйтпесе Құдайдың қарғысына ұшырап, шайтанға жақындап кетуіміздің жайы бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өтірік туралы қатты айтқан, өтірік айтқандар менің үмбетім емес деді. Яғни жалғандыққа жол бермеу, біреудің ақысына кірмеу осы жерде бүгіндегі ең маңызды дүниенің бірі болып табылады. Күні кеше ғана еліміз халықаралық саяси және экономикалық аренадағы маңызды рөл атқарып келе жатқан Түркия, Израиль, Үндістан сынды ірі Америка Құрама Штаттары сынды елдің қатарынан орын алды. Алғаш рет орталық державалардың тізіміне енді десек болады. Яғни бұл әлемге өзіміздің ерекше ұлт, ерекше ел екенімізді тағда бір рет дәлелдегендей болдық. Өз дәуірінде аталарымыз қазақ деген мал баққан еліміз, ешкімге соқтықпай жай жатқан еліміз, елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жауы баспасын деп, найзасына жылқының қалын таққан еліміз, дұшпаны басынбаған еліміз, басымыздан сөз асырмаған еліміз, досымызды сақтай білген еліміз, дәм тұзды ақтай білген еліміз деп мал баққан қарапайым, бірақ басын тік ұстап, еңсесін түсірмеген мысы басым, өршіл рухты қазақ екенімізді байқатқан еді. Алайда сол рух бүгінде бізде қалды ма? Ешкімге соқтықпай жай жатқан ел екенімізге Құдайдың өзі куә. Алайда ырыс несібеміз қайда, құт берекеміз неде, осыны білеміз бе? Ендеше есімізді есірте білмейік, ағайынды елімізді ойланайтындай аталардың жолын қуған, бабалардың үрдісін жалғастырған, дәстүрімізді жаңартып, салтымызды ұстанып, дінімізді ұмытпау зор есепті аманат екен бүгіндегі жастар және баршамыз естен шығармауымыз керек. Жалпы ұлт дегеніміз тілі, діні, ділі, мәдениеті, мінезі, тарихы ортақ адамдардың қауымдастығын айтылады екен. Алайда осы аталған құндылықтар бүтіндей бір ұлт екенімізді дәлелдейді. Ал бұл ұғымның түбі қайдан алынды десеңіздер, алысқа бармай-ақ оны Құраннан таба аламыз. Яғни бұл әлемдердің иесі болған Алла Тағаланың ұлы анықтамасы Құран кәрімде «Уа адамдар, шүбәсіз сендер бір ер мен бір әйелден жараттық. Сондай-ақ танысып, табысуларың үшін, бір-бірлеріңе қамқоршы дос болып, өз ара жәрдемдесулерің үшін, бір-бірлеріңе тату-тәтті өмір сүрулерің үшін, жер бетін көркейтулерің үшін сан алуан ұлыстар мен руларға бөлдік» деп, адамзатқа Хужрат сүресін арнайы аятпен түсірген. Бұл аятқа сенген де, сенбеген де қарсы шыға алмайды. Себебі кез келген тіршіліктің түбі хикметі жаратқанда. Яғни бір атадан тараған біздер ұлт пен ұлысқа бөлдік. Бірақ бөлінбеңдер деді. Тіпті хикметтің шыңы сол, бір-бірімізге ұқсаймыз. Бір баспанадан шыққан кітап сияқты Алланың алдында ешкімнен жоғары емес екендігі, төмен де еместігі екендігі айырмашылығымыз адамгершілігімізде, ниетімізде, пейілімізде. Аяттағы бір-бірлеріңді тануыларың үшін деген сөз, аят бұл әсіресе көңіл бөлейік жоғарыда айтып өткен тіл, дін, діл, мәдениет, тарих және тағы басқа ортақ құндылықтардың ең басында Алланың осы бір қалауы тұрады. Бұл хикметті түсінген адам негізгі мына үш ұстанымды ұстауы керек болады. Соның біріншісіне тоқталдық. Әрбір адам өзінің шыққан тегін білу керек. Яғни әркім өз ұлтын жақсы көріп, оның тарихын білу керек. Жақсы сөз жарым ырыспен өскен қазақтың жеті атасын білмеген жетесіз деген жаман сөзі де бар. Оның орнын жеті атасын білген ұл жеті елге жөн айтар деген аталы сөз басады. Әрі бұл ұрпағына жеті атасын үйрету, атадан балаға жалғасқан тауып келген қазақ әкелерінің тәрбиелік ұлы дәстүрі. Ең маңыздысы жеті атасымен толықтай танысуы шарт, тарихын білген әбден жақсы болады. Дінімізде атын, затын тегін өзгерту жақсы емес екен бәріміз білеміз. Тіпті өзгеріп кеткендер өз ата-бабасының атына қайтып келіп, немесе дүниеден ең соңғы ақтық сапарға шығарып салғанда да өз әкесінің аты айтылатындығы белгілі. Бұл деген сөз не? Бұл сол ұлтты, нәсілді сақтау деген сөз. Тілін, ділін сақтау деген сөз. Өзге ұлттарды төмен көрмеу керексі. Осы бір жерде дүниеден өткен Амангелді Айталыл ағамыздың өзін сыйламаған ұлт басқаны да құрметтей алмайды деген сөзі есіме оралыптыр. Расымен жоғарыда тізілген қасиетті құндылықтар өз бойымыздан табылмай жатса, өзгеге қырын қарауға, оларды төмен басуға хақымыз бар ма? Осыдан 5 жыл бұрын көк байрақты желбіретіп, атқа қонған бірнеше аудан, ауыл жігіттерінің ұлттық марафоны көпшіліктің көңілін көтерді. Осы тұста халықтың дені ауған елге, жерге деген ыстық махаббаттары, патриоттық сезімдері өз көз жастарын ере білді. Кей кезде тіпті шектен шығып, дараланамын деп, дарақыланатын көздерімізде көрініп қалып жатты. Дегенмен, мен қазақпын деп кеудені оратын әр қайсымызға мына бір сауалдарды қойғымыз келеді. Біз қазақ болып осы күнге дейін өзіміз, өзегіміз үшін, еліміз үшін не тындырдық? Ұлтқа қандай қызметіміз өтті, елге қандай тірлігіміз жетті, жерге қандай құрметтіміз, ұрпағымызға қандай үлгіміз бар? Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп өскен қайсымыз бүгінде домбыраның құлағында ойнай аламыз? Қайсымыз ата-баба жолымен жүріп келеміз? Қайсымыз салтты тұстанып, дәстүрді жаңартып жатырмыз? Әлі күнге дейін басымыздан тақия мен кимешек, үстімізде бүрмелі көйлек, кеудеміздегі оюлы камзол әлі күнге дейін жаба қойған жоқ. Сөзімізде анамыздың тілін, ділімізде қазақилығымызды, дінімізге беріктігімізді әлі де болса да ұстанбай келетін жайтымыз бар. Жалпы әлемге емес, өзімізге қазақ екенімізді өзіміз қалай дәлелдейміз, осыны ойландық ба? Біз текті халықпыз дегенді жиі көзіміз шалады. Текті халық болсақ, онда бүгінгі қазақ қоғамы неге жақсыны көре алмай, оны төмен таптайды? Жаманды жақсы деп неге мақтайды? Ештеңе естімесе де өсек пен ғайбатты өрбітетіні неліктен? Біліңіздер, тектілік бұл сирек кездесетін мінез. Ол халықта болмайды. Ол жеке адамға Құдайдан берілетін ұлылық, қасиет. Кезінде бәріміздің ата-бабаларымыз текті болған. Біз солардың буынымыз, тек қадіріне жетпей келеміз. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос деген ұлы Хәким Абай атамыз, немесе өз ұлтын сыйламау, оны мақтаныш етпеу, сатқындық деген Баурзхан Момышұлы атамыз біз үшін тектілер емей кім болған? Сондықтан Құдайдан берілген қасиеттерді өзіміз өрбітпесек, өзгеге пұшпағымыз да қажет емес. Дініміз де осы нәрсені үйретуге де. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам Меккеде хұтпа жасағанда мен арабпын, мен құрайшпын деп айтқан еді. Бұл бір ұлттың бір ұлттан артық еместігін көрсетеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уада қоштасу хұтпасында да арабтың, яғни араб халқының әжем деп басқа халықтардан артықшылығы жоқ деді. Яғни мен арабпын, яки болмаса мен қожамын, демесе мен бәнесемін деп өзін жоғары қою, өзге ұлтты, өзге руды, өзге адамды төмен түсіру бұл дініміздің ең антұрған күнәлістерінің бірі болып табылады. Адам жаратқанның ризалығын ұлтымен, дәрежесімен емес, сол ұлтқа деген қызметімен, жаратқанға иілген басыменен, атқарған құлшылығыменен, шынайы махаббатымен, адал патриоттығыменен өлшенеді. Алайда бүгінгі таңда көп адамдарымыз тіпті ұлтжандымыз деп, немесе ұлтшылмын деп айтып жүрген адамдар шынайы ұлтымызға деген махаббатты ұлтшылдыққа айналдырып, өзімізден бастап ұрпағымызға жететін ұлағаттың ең жоғарғысы ол ұлтжандылыққа тәрбиелеуден алыстап кетіп жатқанымыз бар. Ұлтты мен отанын сүйген кез келген адамға елінің әрбір ауыр тасы жеңіл болу керек. Әрбір шаң топырағы қасиетті, жаман ауасы саф, таза болатын дәрежеде білу керекпіз. Өзгелерді жақыным деп білу бұл да бір ұлағат. Елімізде жан-жақтан айдаумен, қуғын сүргінмен келген қаншама бөгде ұлт өкілдерін көреміз. Өткендеріміз оларды аталарымыз бауырына басты. Неміссің демеді, шешенсің демеді, молдавансың демеді, түріксің демеді, тіпті орыссың да демеді. Ішкі дерттерін Аллаға деген құлшылығымен емдеді. Өзгеге деген құрметімен қажетін көмкірді. Өйткені сол дәуірде ұшығып тұрған ұлт мәселесі бүтіндей бір елдің тағдырына түсетін ауырсынақ пен саясат екендігін жете білді. Сондықтан құрметті қазақ елі, қаракөз халқым, ұлтты сүйу, құр ғана мен қазақпын деп көкірек ұру емес. Ол өзіңді сүйу, ұлтыңды сүйу, жақсы көру, өз еліңді мақтан тұту, өзгені құрметтеу, өзгені сыйлай білу. Дін мен дәстүрді қатар ұстау, салт пен сананы бағындыру, соған жол жүру. Өз ана тілінде сөйлеу, өзге тілдің бәрін білу, оқу, білімге ұмтылу, еліне қызмет ету, бірлігіміз үшін атсалысу, татулықта болу, бейбіт өмірде шүкір ету бейбіт өмірімізге, ұлтжанды болу, отанның патриоты болу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде ұлтты бөлген, адамдардың ортасына ірткі салған, біріне бірін айдап салған, бұл менің үмбетім емес деді. Біздің қоғамда бүгінде бөліну жіктіктір. Кезінде Төле би бабамыз жүзге бөлінгеннің жүзі күйсін деген. Бұл жерде ол жетатасын білмеу, немесе ата тектен арылу емес. Бұл соған құрметтей, сол жолды ұстанып, басқаларды төмен көруден қайтарған болады. Бір ағамыздың патриоттық подъезден басталады деген сөзін жиі келтірем. Өйткені өз ауласын өзі сыпырмайтын қазаққа айтылған жақсы сөз екен. Сол сияқты отанға қызмет өзімізден, өз үйімізден, өз ауламыздан, өз көшемізбен, өз ауылымыздан, өз қаламыздан басталатын әрбір адам түсіне білу керек. Сондықтан ғана елге қызметіміз шынайы болады, анық болады, патриоттық болады. Елімді сол кезде ғана біз құрметтеген халық елге айналамыз. Сол кезде құрметіміз өтеді. Біз тікелей эфирдеміз. Сауалдарыңыз болса, жолдай өтіріңіздар. Біз Алла Тағаланы танысақ, Пайғамбарымыз саламды Алланың елшісі деп білсек, онда өзімізді жоғары қойған сәтте, сол өзімізден төмен қойған адамның Құдай алдында дәрежесі, өткергені, жасағаны жоғарығы болып қалатын түсінуіміз керек. Имам Сүйүти айтқан бір сөзінде, мен өзімнен біреуді төмен қойсам, онда өзімнің атқарған құлшылығым зая кетті деп түсінем деген екен. Бұл деген сөз не? Егер кімді сіз төмен басынсаңыз, оның ұлтын, нәсілін төмен қойсаңыз, яки төмен қою деген сөз өзіңізді жоғары қой алсаңыз, онда пайғамбардың үмбеті санатынан шыға отыра, бір қауымды бір қауымға айдап салып, немесе Алланың алдында мансабыңыз өтпей қалатын білгейсіз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір оқиға болған кезде әрдайым сахабаларға ескертетін жайты да осы еді. Бөлінгендер бізден емес дейтін еді. Шын мәнінде бөліну, жіктік салу, өзін жоғары қойып, біреуді төмен қойып, бүлкен надандық болады. Шын мәнінде өзіңізді жақсы көрсеңіз, өз тіліңізді, діліңізді құрметтей біліңіз. ата-бабаңыздың көрсеткен салт дәстүрі, соның бастапқы ұлы шоқтығы болған ұлы дінімізге ие болыңыз. Соның көрсеткен жолымен жүріңіз. Бабаларымыздың басынан ақ самайында сақалы, жүзінде ақ батасы, жүрегінде махаббат кернеген еді. Әр бір жердің топырағын басқан кезде бұл менің бабаларымнан қалған дүние деп есептейтін еді. Тіпті судың өзін үнемдей, судың өзінде сұрауы бар дейтін еді. Бұл отанын сүйу, Құдайдың берген нығметтерін құрметтеу, тілі мен ділін ғана құрметтеумен есептелінбейді. Сол жердің асты менен үстінде болған барлық нәрсеге құрметпен қарау да, тіпті ағып атқан судың өзіне де жаны ашу, бұл нағыз патриоттықты қамтиды. Бүгінде көшеге шығып айғайлап, мен қазақпын деп, немесе белгілі бір дүкендерге кіре салып, біреуді басына, оны қиындатып, оған жәнне қиыншылық салып жатқан адам бар. Иә, біз өз тілімізді құрметтеуді, өз тілімізге, жерімізге құрметтеуді өзімізден бастауымыз керек дедік. Яғни өз тіліңізде құрметтеп, өз санаңызда, отбасыңызда болыңыз. Сонда басқалар да сізден қарап тәлім алады. Білесіз бе, күні кеше Америка Құрама Штаттарындағы біздің қаракөз бауырларымызбен кездестік. Сол кезде олардың күнделікті өміріндегі тірлігі, оқуы, баласының оқуы, тірлігі, қызметі ағылшын тілінде болса, үйіне келген кезде ассалаумағалейкум деп шаңырағынан кіріп, Құдай қосқан жарына сәлем беріп, өз тілінде сөйлейтін қазақты көрдім. Отанынан, елінен жырағы жүріп, сағынған қазақты көрдім. Жүзінде қазақылық сипат болса, жалтақ-жалтақ еткен менің қазағым бекен деген жүзді көрдім. Өтіп баратып, қызметте көлікте асығып кетіп бара жатқан көлікте қазақтың басын иіп, сәлем бергенін көрдім. Мына сол шынайылық болады. Бізде қоңырау бар екен. Алғашқы алло, ассалаумағалейкум. Алло. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Жұма қабыл болсын. Қабыл болсын, мүбәрәк болсын сізге де. Тыңдап ұлтты сүйу дейсіз, бірақ ұлтты сүйу дегенде отан отбасынан басталады дейді ғой. Дұрыс. Қазір соны айттық. Сол мәселеде мына ел жайттың арасындағы арақатынаста мынау жаназаның үстінде әруақ аттап кетудің түсіндірмесі қалай болады? Кейінгі күні, жарасқан күні қабылдауы оң терістігі қалай, соны түсіндірсеңіз. Не нәрсені? Тағы қайталап өтіңізші. Алло. Жаназа. Жаназа? Ya canazada kazanın üstünde yerin ya. Televizyonda olsun sel basıp koysanız sonra ben sıcak sesliğim olasın. Kazanın üstünde yer zayıfın arasındaki ayeli arvağa atıp yerini taşlak etken degen derse kanday bu. Ortada bala şağa var. Canazada nege taşlaydı? Sebep düşünmedim. Nakılasanız? Solay yiyem. Caraspayda. Жараспай жатса ма? Жараспай жаназа аттап, аруақ аттап, шығып кеткенде ерін тастап. Түсінікті. Енді түсіндім. Дұрыс айтасыз. Жалпы, енді біз мынандай сөз бар да, біреуден мейірімділікті талап еткенде, сен өзің мейірімдісің ба деген сауалды қоя білу керек. Дұрыс. Біз аруақ аттама дейміз. Мазар аттама дейді елімізде, немесе топырақ аттама, үлкендік еспе деген қағидамыз бар. Бірақ бұл сөз кімге өтеді? Сол қағидамен өскен адамға өтеді. Сол қағиданың ішінде шомылып, сол қағидадан нәр алған адамнан өтеді. Егер ол оны түсіне алмаса, ата-бабаның салт дәстүрінен өспеген болса, яки оны кейінірек қарымтап қамтыған болса, немесе сол жолды кейінірек түсінген болса, оған сіздің сөзіңіз өтпейтінін біліңіз. Бүгіндегі адамдарға салттың, дәстүрдің орнын түсіндерден алдын біз мейірімділікті құндырғымыз келеді. Біздің бүгіндегі адамдарға жылылық, мейірімділік жетпейді ағасы. Сондықтан әйел Құдай олдың аманаты. Біз Құдайдың аманатын өзіміздің жеке құлдығымызға айландырған азаматтар бар. Сен міндеттісің, сен осындайсың дегенді талап етеміз. Шариғат бойынша солай шығар, бірақ сіз сіңіре алдыңыз ба? Сіз сол нәрсеге өзіңізді көрсет алдыңыз ба? Егер оны көрсетсеңіз, онда заңда, шариғатта сіздің сөзіңіз сөйлейді. Келесі сауал бар екен, қоңырау тыңдап тұрмын. Алло. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Ben Kızılorda kalasından kabarlasıp durmun sizge. Tamasa. Esimim Bekzat Polat. Sizde televizorda aşık karagan sayın osu körsetip atırım eken dep izdep karap oturamız. Bugün de sol kolum boş кезде aşıp kalsam jargıta kaldınız televizordan. Kuanıp atırmız. Sizin mına takırıp jalgan patriotik arılu bolganымен men sizge bir sırağım var et, oraza kaşan bastaladı, sosun bıltırdağıday osu жаңағы передачаларды жүргізесіз ба, bıltır көзімізді ашқандай болдыңыз, біраз сұрақтарды білмейтін едік, көп нәрсені үйрендік, сізге зор денсаулық тілеймін, отбасыңызға аманшылық тілеймін, сіздің болып жатқан жаңалықтарыңызға тілектеспіз, Америкаға барып келіп жатсыз, қуандық, өте қуандық. Рахмет, рахмет, Алла разы болсын, рахмет. Ең жақсы біздің арнамыздан алыстамаңыз. Біздің арнамыздан алыстамаймыз, күтіп отырмыз сіздік. Рахмет, Алла разы болсын қоңырауыңызға. Жалпы биылғы ораза нақтыланып Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан хабарланады. 11 деп жалпылама айтылып отыр. Десе де сағаттардың ауысуына байланысты, білесіздер, сағат белдеуі бір жүйеге қойылуына байланысты уақыттары та қосымша нақтыланатын болады бірер күнде. Жалпы айтайын дегенім, Жібек жолы арнасы биылғы біздің жаңа маусымды оразаға келтіріп, жаңалықпенен кіреді отырмыз. Сөзсіз жақсы хабарлар болады. Күтіңіздер, ораза қабыл болсын. Жалпы біздің руханиятымыз бүгінде төлдегендей. Шын мәнде рахмет сіздерге. Мемлекетіміздің басшысы және барлық телеканалдар, соның ішінде біздің Жібек жолы арнамыз ерекше сыйлапаттар жасады. Бұл біздің руханиятымыздың қарыштап дамуына, өрлеуіне бірден-бір себеп болды. Бұған сіздердің махаббаттарыңыз, біздің қазақ халқының шынайы ұлтжандығы, руханияттың жақсы көргендігі бірден-бір себебі болады. Сол үшін біздің тақырыбымыз бұл ұлтжандық болатын болса, біздің кейінгі өсіп келе жатқан ұрпақ өзінің тілін, ділін, руханиятын бек сақтау керек. Тек қана біз Құран оқытқан кезде мен өзім жиі сұраймын. Жеті атаңызды білесіз бе деймін. Жеті атасын іркіліп айтатын адамдар бар. Білесіз бе? Өзіңіздің жетатаңызға Құран мен дұғаны өзіңіз бағыштап, тіліңізді соған иримесеңіз, біздің патриоттығымыз да, ұлтжандығымыз да қайда қалады. Бізде және қоңырау бар. Ассалаумағалейкум. Үзіліп кетті. Тағы да қоңырау шалыңыз. Бізде әлі бірнеше минут уақытымыз бар екен. Жалпы, ұлтжандылықты ол біреуді ақысын өзінен жоғары қою деп түсінсеңіз, әлде қайда жақсы болады. Пайғамбарымыз салаллаху алейхи уассалам бізге соны үйретеді. Біреумен үзілсең, онымен жалғасыңыз дейді. Яғни аталарымыз қазақ таспен атқа аспен ат дейді. Тағы да қоңырау бар бізде. Алло. Алло. Байланы сүзіліп жатыр қайта-қайта. Қоңыраудың көптігі, біз білесіздер бүгінен бастап сағат сол осы 11-ден кезіне тікелей эфирге қосылатын боламыз. Өйткені жұманың уақытысы және біздің телеканал басшыларының да келтіргені өте алғыс айтқым келіп отыр. Осы жерде сондықтан сіздерге де жұмаға шығатын адамдарға өте бір қолайлы уақыт болды. Бұйырса Рамазан айында кешкілік кезде ауыз ашып болғаннан кейін әдеттегіміз бойынша жүргізетін боламыз. Ұлтжандылық. Ұлтжандылық суы Құдайға жаққан амал. Пайғамбарымыз салам Меккеден шығып бара жатқан кезде, Меккенің халқы оны қуған кезде, Меккенің үстінен төбеден шығып тұрып, қарап тұрып айтқан сөзі бар. Мекке, мен сені жақсы көрем деді. Яғни, отаным, мен сені жақсы көрем деді. Жерім, мен сені жақсы көрем деді. Біз де өз жерімізді, елімізді жақсы көруіміз керек. Жақсы көру деген сөз, соның тілінде, соның рухында сөйлей біліңіз. Әрдайым дұғашы болыңыз. Біздің бүгіндегі аналарымызды көзіміз шалатын болды. Әлеуметтік желіге жүктелген аналарымыздың қол жайып қазақ халқына жасаған дұғаларын жиі салып тұрыңыздар. Неге? Өйткені аналарымыздың жайған алақаны ол сөзсіз бос қайтпайды. Аталарымыздың көлгөсір баталары тек кетпейді. Сондықтан жастарды да осы нәрсеге үйрету. Ол қазақ үшін қам жеу, қазақ үшін әр қайсымыз үлес қосаламыз. Ол біздің асыл дұғамыз. Білесіз бе? Америка Құрама Штаттары басқа да өзге мемлекеттерде жүрген біздің бауырластарымыз сіздерден дұға күтеді екен. Бізден дұға күтеді екен. Қашан біздің қандасты елімізде біз үшін дұға қылады деп. Сондықтан біздің басымыздағы ұлы бағымыз, ол мемлекетіміздің, ұлтымыздың болуы. Сондықтан осы бір бақты әрі қарай өрбітіп, әрі қарай руханиятқа жалғауымыз аса маңызды. Өкінішке орай, бүгінде кейбір адамдар діннің үлкен жол екен дұрыс түсінбегендіктен болар. Бізді белгілі бір ұлтқа, немесе арабқа қызмет етіп атыр деп шатастырып жүргендер бар. Қоңырау бар бізде. Алло, ассалаумағалейкум. Allah salamatsız. Sağmas baba. Kabul basın cuma niyetiniz. İyi, cumanız kabul basın. Tındap durun sizde. Benim sırağım ülkün restoranlarda as beredi. Alo. Ya ya. Sonda sol bir adamga gana Kur'an bağıştaydı. Kalgan tuma tuğustarın nege aytpaska. Aha. Өте дұрыс, айту керек, айтылып жатады, апа, біз өзіміз айтып жатамыз. Енді кейбір кезде тізімдері үлкен болып кетеді. Сол кезде неңізде негізгілерді айтып, кейін барша аруақтарға, ата-бабаларымызға деп сөзді қайырамыз. Бірақ негізі айтқан дұрыс болады. Неге? Өйткені ол да біздің өткенімізді санау, олардың атымен, затымен таныстыра білу. Сондықтан біздің балаларымызға өткенде сенің қайтыс болған бәлендей-бәлендей атаң, бәлендей-бәлендей жақсылығы болған, ол ұлтжанды болған, ағайынның басын біріктірген, осыған-осыған жақсылық жасаған. Ал енді сен соған Құран бағышта деп, өзіміздің балаларымызды өзіміз үйретіп, және ол тізімді мен айтқан болар едім, жазып, әрбір үйде төргеліп қойса, ғажап дүниенің бірі. Сондықтан біздің жерімізді, елімізді жақсы көрген кезде оларға дұғашы болудың, сол дұғашы болу мені сол тілде сөйлеп, сол тілге өсудің, өнудің өзі үлкен дүние болып табылады. Дініміз Арапты жақсы көр демейді. Дініміз өз еліңді жақсы көр дейді. Осы кезге дейін біздің аталарымыз мұсылман болып, қазақты жоғалтқан жоқ. Аталарымыз мұсылман болып, өз тілін, ділін, дәстүрін, нәсілін ұмытқан жоқ. Қайта соны көтеріп, өрбіте білді ағайын. Соны алға бастыра білді, соны арғай дамыта білді. Сонда ғана олардың бүгіні сол кезі бізге жетті. Біз де сол сияқты өзімізге ұлағатты болған дүниені бүгінде ұрпаққа сіңіре білуіміз керек. А оны сіңіру деген сөз, өзіміз сол тілде сөйлеп, соны шынайы патриоты болуымыз керек. Мен жаңа сөзімде бекер айтқан жоқпын. Патриотты басталық отбасынан, жаңағы есік алдынан басталады. Құрметті ағайындар, сіз үйіңізде қанша қазақша сөйлеңіз, қанша өзіңіздің салтыңызда костюм камзолмен жүріңіз, бірақ көшеге шыққанда өзгеге көрсете алмасаңыз, яки өзіңізді жоғары қойып, өзгені төмен санасаңыз, ол біздің ұлтымызды сүйіге алып келмейді, ол біздің ұлтымызды аяққа басуға алып келеді. Неге бұлар осы нәрсемен шектеліп қалды дейді. Сондықтан ұлттылық дәстүріміз сіздің бойыңызда болсын, жүрегіңізде болсын. Алға қарай өзге тілдің бәрін біліп, әлем дамығанда сіз бен біз де дамуымыз керек. Сол дамуымыз оқу, білім, ғылыммен болу керек. Тек қана бір нәрсені айландырып, тек қана белгілі бір нәрсеге жабысып қалмауымыз керек. Әлем дамығанда сіз бен біз де ұмтылуымыз керек. Балаларымызға әлемнің жақсы, озық нәрселерін айта біліңіз, үйрете біліңіз. Оны үйрету үшін оны өзіміз бойымызға сіңіру керек. Туба лиман шағалаху ғайбуғи биннас. Ең жақсы адам ол өзінің айыбымен, өзінің кем түсімен айналсат, өзін жетілдірет, өзін алға бастырат деді. Сондықтан өзімізді алға бастырсақ, бізге сүйінші бар. Сонда мемлекетіміз де, отанымыз да, ұрпағымыз да дамиды. Алла тағала жер бетіне мыңдаған тілдерді жаратты, мыңдаған ұлт пен нәсілдерді жаратты. Соның барлығы не үшін? Құранда айтылған бір-бірлеріміз тану үшін. Ал тану нені қамтиды? Тану сол жаратқанның әмірін бойысына тұра, өз тілін ділін ұстай отыра, өзгелерге құрметпен қарауды табыстаған. Пайғамбарымыз салам арабша сөйледі, араб ұлтының қауымына еді. Бірақ бізге Құран араб тілінде түсті. Біз араб тілінде Құранымызды, құлшылығымызды жасадық. Бірақ бұл араб болу деген сөз емес. Бұл тек қана сол тілде сөйлеп өсіп өну керек деген сөз емес. Бұл аталарымыздың құлшылығы сол тілде болғанымен жүрегі қазақ тілінде болды. Өз ұлтын сақтады, ділін сақтады. Кезінде мешітте отырсам, бір кісі кіріп, қазақтың оюында мешіттегі жайнамаздардың сызықтары менің мына үстімдегі шапаным сияқты қазақтың ою күйінде түсірген едім. Тапсырыс беріп. Сонда бір кісі келіп, қазақтың оюын аяқпен басқандарыңыз не деді? Сол кезде мен айтқан едім. Біз оюды аяқпен баспаймыз, біз оюға басымызды қоямыз, сәждей жасаймыз бұған дегенде. Ал сіз не жасадыңыз дегенде, мен олай жасай алмайым деді. Тіпті өз тілін дұрыс сөйлей алмай алған адам жалған патриоттық көрсетті. Сондықтан бір елді үшін әлеуметтік желден түспейтін бір азаматпен біз кездескенімде мен сен домбыра ойнай аласыз ба деп сұрасам, жоқ білмеймін деді. Қазақтың жеті атаңыз тарқаталасыз ба десем, жоқ деді. Абайды оқыдыңыз ба десем, жоқ дейді. Сондықтан ардақты халқым, біз ұлтжанды еліміз, ұлтын шынайы сүйген еліміз. Сол сынайық Құдайдың алдында шынайылыққа жалғассын. Алла баршаларыңызға риза болсын. Келесі жұмада жүздескенше күн нұрлы болсын ағайын. Қабыл болсын ниеттеріңіз.